уақыты бойынша сағат 9:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Мейдігерей. Ақмола облысының Атбасар қаласында ірі құс фабрикасы салынады. Жобаны шақардағы диірмен кешендерінің бірі қолға алмақ. Сәйкесінше фабрикада диірмен жанынан бой көтеріп, құс жемінен тапшылық болмайды дейді мамандар. Жаңа нысанда алғашқы кезеңде 20 мың тауық болады. Ал келешекте бұл көрсеткіш 100 мыңға дейін көбеймек. Жоспар бойынша фабрикада 30 адам жұмыспен қамтылады. Айта кетейік, Ақмола облысының батыс аудандарында құс фабрикасы мүлдем жоқ. Продукт, птицы, яйца. Тауықтың еті мен жұмыртқасы нарықта сұранысқа ие. Біз қазір фабрика салатын жерді, құжаттары мен жоба жоспарын жасап қойдық. Құрылыс көктемге қарай басталады. Алматы облысында алма өсіруге арналған бақтардың көлемін 4000 гектарға жеткізу көзделуде. Олардан алынатын өнім де қазіргіден 4,5 есе көп болмақ. Бағбандардың мақсаты отандық алманы шетелге шығарып, бренд өнімге айналдыру. Өңірдегі тілшіміз Тілеу Ғабыл мың жасар әңгімелейді. Көлемі 80 гектар болатын мына алқапта алманың 14 түрі өседі. Арасында жергілікті тұқымдары да, америкалықтары да бар. Жемістер тамшылатып суару әдісімен өсіріледі. Күннің ерекше ыстығымен бұршақтардан сақтайтын арнайы торлар қойылған. Өнімдер заманауи үлгіде салынған қоймаларда сақталады. Содан кейін сауда орындарына шығарылады. Таза шырын дайындайтын қондырғылар бар. Өнімге сұраныс көп. Сондықтан келешекте шетелдерге сату жоспарланып отыр. Тағы бір жоба аңызға айналған Алматы портының даңқын қайта шығару. Совместно с акиматом города Алматы. Осыған байланысты біз Алматы қаласының әкімдігімен арнайы меморандумға қол қойдық. Бағдарламамызға байланысты үш жерден бақшалық алқап бөлінді. Оған 30 мың түп апорт тұқымының көшетін отырғыздық. Мұнай кәсіпорындағы қоймалардың барлығында температураны қадағалап тұратын жабдықтар бар. Соның арқасында жемістерді жылдап сақтауға болады. Қарқынды бақтарды бетон тіреуіштерсіз елестету мүмкін емес. Алма ағаштарының құламай тұруы және мол өнім беру осыған байланысты. Олардың барлығы Польша мен Италиядан әкелінген. Бір гектарға кететін затратының 40%-на дейін осы шпалер кететін. Сондықтан міне бүгін Қазақстанда тұңғыш рет деп айтуымызға болады. Биылғы жылы Есік қаласында осы шпалерді жасайтын цехті итальяндық оборудованиені қойып, сол іске қостық. Жетісу өңірінде алма өсірілетін қарқынды бақтардың көлемін 4000 гектарға жеткізу жоспарланып отыр. Мамандардың айтуынша, әр гектардан 52 тонна өнім алынатын болса, аймақта алма жинау қазіргіден 4,5 есе көбейеді. Тілеу Ғабыл, мың жасар Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Алматы облысынан. Оралда алғаш рет көзге лазерлік операция жасауға мүмкіндік беретін көп бағытты медициналық орталық ашылды. Айта кетерлігі, басы ауырып, балтыры сыздаған өңір тұрғындарының дені Астана мен Алматының немесе Ресейдегі емдеу нысандарының көмегіне жүгінеді. Бизнестің медицина саласына бет бұруы және мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясындағы жобалар арқылы бұл олқылықтың орнын толтыруға болады дейді мамандар. Осы өңірдегі әріптесім толықтырады. Жаңа орталықта негізінен екі бағытта медициналық қызмет көрсетіледі. Тіс емдеу клиникасында Еуропадан әкелінген су жаңа қондырғылар жұмыс істеп тұр. Мұнда ересектермен қатар балаларға да сапалы медициналық қызмет көрсетіледі. Көз жанарын емдейтін бөлімше де соңғы үлгідегі қондырғылармен жабдықталған. Соның көмегімен науқасқа нақты диагноз қоюға мүмкіндік бар. Ерекшесі бұрын Оралда болмаған операцияларды лазерная технология дейді, сонымен қолданған операцияларды енді бізде болатын жасайды. Бұрын біздің халқымыз Алматыға, Астанаға кететін болса, Ресейге шығатын болса, енді қазір сондай бұрын болмаған операцияларды өзімізде жасаймыз. Сынасы ұстырайып сетсе, қарай алатын болсақ, сонда жағдайда келіп қаралам, мен дейтін түсімді салдырам. Здание ұнады, жақсы, қалаға дейтін мынадай ашқан дұрыс болды, облысқа дейтін қаламыз көркейіп жатыр, жағдайларымызды жасап жатыр. Мемлекет пен жекеменшік әріптестігі аясында аймақта үш жоба жүзеге асты. Соның бірі облыстық клиникалық ауруханасына құны 800 миллион теңге болатын магниттік резонансты томограф сатып алынды. Айта кетерлігі, көзбен тіс емдеуге маманданған орталықта жергілікті кәсіпкердің өз қаржысына салынған. Мемлекеттік тапсырыс шеңберінде бірқатар қызмет түрлері тегін көрсетіледі. Бизнестің медицина саласына бет бұруы оң үрдіс. Өйткені осы арқылы халыққа көрсетілетін қызмет сапасы жақсара түседі дейді сала басшылары. Отрадно то, что именно бизнес идет в сферу здравоохранения.
Бизнестің денсаулық сақтау саласына қаржы құюы қуантарлық жайт. Келешекте қалалық көппейінді аурухананы агнеограф аппаратымен қамту көзделіп отыр. Ақжайық ауданының Чапаев ауылына компьютерлік томограф сатып алынады. Сонымен қатар онкологиялық ауруханаға республикалық мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында сәулелік үдеткіш аппарат алынады. Аймақта тегін медициналық қызмет көрсететін 40 шақты мемлекеттік және 13 жеке медициналық ұйым жұмыс істейді. Былтыр 21 денсаулық сақтау нысаны күрделі жөндеуден өткізілді. Аймақтағы емдеу нысандарын білікті кадрлармен қамту мақсатында арнайы бағдарлама қабылданған. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Алматы облысы Талғар ауданында курортты тау шаңғы базасы ашылды. Салтанатты рәсімге облыс әкімі Амандық Баталов қатысты. Жалпы аумағы 50 гектар жерді алып жатқан бұл базада бірнеше шаңғы жолдары бар. Демалыс орнында кәсіпқойлармен қатар әуесқой сырғанаушылар үшін де барлық жағдай қарастырылған. Жаңадан келгендерді шаңғы тебуге үйрететін арнайы орталықтар жұмыс істейді. Алатау бөктерінде орналасқан алып кешенге Талғар күре жолының бойынан автобустар қатынайды. Теңіз деңгейінен 1820 метр биіктікте орналасқан шаңғы базасының трассасы 10 шақырым. Курортты база тәулігіне 5000-нан аса адамға қызмет көрсете алады. Демалушылардың тамақтануына және барлық спорттық жабдықтарды алуға жалға алуына болады. Бұл орталық болашақта тек Қазақстан ғана емес, әлемнің әр бұрышынан туристер көптеп келетін үлкен орталыққа айналады деген үміт бар. Алматы облысының мүмкіндігі туризмді қабылдау. Осы жылда біз бітірдік, 2 миллионнан астам туризм келіп кетті, туристер келіп кетті. Ішкі туризмде шетелден келген туристер. Олар өздеріңіз білесіз, ана Чарын каньоны бар, не Күлсай көлдері бар, тағы басқа. Енді Алматы облысының керемет таңғалатын жерлері көп қой. Соның санын біз осындай турист, мынандай орталықтардың, туристік орталықтардың арқасында 4 миллионнан астам жасаймыз деп ойлау. Сондай жоспарымыз бар. Грузияның Қара теңіз аумағында дауыл соғып салдарынан бір адам көз жұмды. Зардап шеккендер де бар. Айтпай келген апаттың салдар жайлы келесі сюжетте. Грузиялық тұрғындар үшін жаңа жыл үлкен сынақтан басталды. Батуми қаласында тоқтаусы жауын жауып, соңы дүлей дауылға ұласқан. Салдарынан ғимараттар қирады. Тұрғын үйлердің шатыры ұшып, бірінші қабаттары су астында қалған. Сондай-ақ шаһардың инфрақұрылымы істен шыққан. Біздің бөлімге түрлі деңгейде көмекті сұрап хабарласқандар көп. Басым бөлігі ағаш құлап, электр желісінің істен шыққанын айтады. Бұл апат қаланың инфрақұрылымына айтарлықтай шығын әкелгені сөз. Батуми қаласында дауылдың қатты болғаны соншалық көп қабатты үйдің шатыры ұшып кеткен. Қирандылар екі адамның үстіне түсіп, олар ауруханаға жеткізілді. Бір тұрғын тілге келмей көз жұмған. Үйге келе жатып, төбеден маған қарай бір заттың құлап келе жатқанын көрдім. Қирандылар көлігіме келіп түсті. Мен бірден тоқтап, қауіпсіз жерге тығылып үлгердім. Құдай сақтап, аман қалдым. Ал көлігім жүруге жарамайды. Осы оқиғаға байланысты Грузияда 240-шы бап бойынша тергеу амалдары басталды. Ол құрылыс жұмыстары кезінде қауіпсіздік ережелерін бұзған айыптыларды жазалауды көздейді. Жауапты 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылады, немесе айыппұл төлеуі тиіс. Ал қалада тазалау жұмыстары басталып кетті. Билік өкілдері апаттан келген шығын көлемін есептеп жатыр. Жансулу Дюсенәлі, Татья Жанибекашвили, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия. Тайландтағы Пабук тропикалық таулы бәсеңдеді. Дүлей жел анамын теңізіне қарай ойысып, сағатына 10 шақырым жылдамдықпен соғуда. Дауылдан елде 3 адам қаза тапқан, көптеген үй бүлінді. Кей мақта электр желісі істен шыққан. Дауылдан соң жауын селдетіп, Көксамуы және Көктау аралдарын су басқан. Дегенмен ақпарат құралдары екпінді жел елдің басты туристік жағажайларын айналып өтіп, олар қатты зардап шекпегенін айтып отыр. Елдің оңтүстігіндегі провинциялармен әуе қатынасы қалпына келтірілді. Еске сала кетсек, Пабук тропикалық дауылы Тайландқа бейсенбі күні жеткен. Билік дауылдан сақтанып, 30 мың адамды эвакуациялаған еді. Біздің елдің сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша, зардап шеккендердің арасында қазақстандықтар жоқ.
Түркия Сириядағы АҚШ әскері тастап кеткен аумақты бақылауға алып, өңірде қалған лаңкестермен күресті жалғастырады. Вашингтон Пост газеті осылай деп жазды. Екі ел президенті телефон арқылы сөйлесіп, осыған келіскен. Екі ара сұхбат кезінде Анкара АҚШ-тан күрші сақтарын қарусыздандыруды да сұраттымыз. Ал Вашингтон америкалық әскерлердің міндеттерін Түркияға жүктеуге қарсы еместігін жеткізген. Еске сала кетейік, Дональд Трамп 90 айында АҚШ Сириядағы Ирак пен және Левант лаңкестік ұйымы бір жолата талқандады деп ондағы әскерді алып кететін мәлімдеді. Америкалық сарбаздардың Шам елінен шығуы 2-3 айға созылуы мүмкін. Ал Францияда сары күртешелер қайта көшеге шықты. Наразылық шарасы елдің Бордам, Тулуза, Лион, Гренобль қалаларында өтті. Ереушілер президент пен үкіметтің отставқа кетіп референдум өткізуді қалайды. Ал Париж қаласында манифестке қатысушылар Отель де Виль алаңынан ұлттың кеңестің ғимаратына дейін жүріп өтті. Тағы жүздеген адам Елисей алаңына жиналды. Біздің наразылық шарасына шығуға құқымыз бар. Өйткені билік біздің жағдайымызды жасап жатқан жоқ. Біз құлдықтан шаршадық. Өз тапқан ақшамызды өзімізге жаратқымыз келеді. Бізге билік жоғарыдан қарайды, адам құрлы көрмейді. Макрон бізді ішімізде өшпенділік толған бір топ адам деп санайды. Бүгінгі бейбіт шеру арқылы оның дұрыс емес пікірде екенін дәлелдегіміз келді. АҚШ президенті мемлекеттік бюджетті бекіту мәселесіне байланысты елде төтенше жағдай енгізуі мүмкін. Жұма күні Конгресс кездесуінен соң арнайы баспасөз мәслихат өтіп, онда демократтар мен республикалықтар тағы да келісімге келе алмады. Ал Дональд Трамп Мексикамен арада қалайда қоршау тұрғызамын деп айтқанынан қайтар емес. Тақырыпты әріптесім Жансұлу Дүйсенәлі тарқатады. АҚШ үкіметі 22 желтоқсаннан бері жарытып жұмыс істеген жоқ, өйткені мемлекеттік мекемелердің 25%-не қаржыландыру тоқтатылған. 800 мың қызметкер өтемақсыз демалыста жүр. Бұған Конгресстің бюджетті бекітуде ортақ мәмілеге келе алмауы себеп. Ол құжатта Дональд Трамп қазынадан 5 миллиард доллар бөліп, Мексикамен арада қоршау тұрғызуды тапсырған. Ал демократтар қыруар қаржыны желге шашпаймыз деген кейіпте. Осылайша Конгресте тараптардың пікірі қақ жарылып, тіпті Ақ үй басшысы елде төтенше жағдай жарылайтындығын жеткізді. Мен алған мақсатынан қайтпаймын. Егер демократтар мемлекеттік бюджетті бекітпесе, шатдаун айлап жылдап жалғаса береді. Біз қалайда Мексикамен арада қоршау тұрғызуымыз керек. Ол арқылы елді қауіпсіз етеміз. Бұл болмаған жағдайда елде төтенше жағдай жарияласамда айтқанымды орындаймын. Ақ үй басшысының райынан қайтуы екі талай. Демократтар да айылын жияр емес. Үшінші қаңтарда өткен Конгресстегі аралық сайлаудан соң көкесектілер өкілдер палатасында үстемдік орнатқан еді. Ал кеше дәл сол палатада спикерлікке Нэнси Пелоси тағайындалды. Демек, Дональд Трамп енді демократтармен кеңесуге міндетті. Ал кеше жаңа спикер бірінші отырысында өкілдер палатасы деңгейінде бюджетті бекітті. Тек ол құжатта қоршауға қаражат қарастырылмаған. Дегенмен бұл құжатта Сенат қабылдамауы мүмкін. Президентпен ұзақ әрі қиын келіссөз жүргіздік. Ол айтқанынан қайтар емес. Біздің ойымызша қыруар қаржыны қорған салуға жұмсаудың қажеті жоқ. Үкіметті қаржыландырып, мыңдаған адамды жұмысына қайтару керек. Шатдаунды айлап тіпті жолдап созамын дейді. Бұл мәселенің шатдаунсыз ақ шешуге болады. Иә, демократтардың ұстанымы айдан анық. Олардың пікірінше, мигранттар экономиканың қозғаушы күші. Ал Дональд Трамп әкімшілігі елге сырттан адам кіргізбейміз дейді. Сөйтіп кешегі конгресс нәтижесіз аяқталды. Дегенмен Трамп өзіне сенімді, тіпті Инстаграм желісіне «Игра престолов» дизайнындағы өз суретін жүктеп қойды. Онда қоршау жақында орнатылады деп жазылған. Ол бұған дейін де Иранға санкция салар алдында осы дизайнды қолданып, әлеуметтік желі қолданушыларын шулатқан еді. Не десе де АҚШ саясатына сызат түскені анық. Әзірге бюджет бекітілмейінше мемлекеттік мекемелерде жұмысына кіріспейді. Жансұлу Дүйсенәлі, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.